Ернат шәкіртім, мына қолымызға көптен күткен өзіңнің кітабың тиді. Мынау білімдіден шыққан сөз талаптыға болар кез дейді. Міне, бізден білім алып, мынау Қарағанды мемлекеттік университетінің шетел тілдері факультетінің ағылшын тілін оқыту кафедрасы бойынша өзің білім алып шықтың. 4 жыл бойы осы тыңғылықты үйрендің, оқыдың, тоқыдың, шоқыдың. Енді соның жетістігін өзіңнің әрқилы салада қызметіңде көрсете білдің. Тіл комитетінде де қызмет еттің, хабар редакциясында қызмет еттің. Енді сонда жинаған тәжірибеңнің негізінде енді осы ересектерге арналған бір жақсы, ерекше құрылымы бар оқу құралдарын дайындасам деген, даярласам деген өзіңде бір арманың болды, алға қойған мақсатың болды. Міне, сол мақсатыңа жеттің деп есептеймін. Мақсатыңның бірінші қадамы шығар, үлкен қадамы шығар мынандай. Енді қаламың мұқалмасын. Мына өте бір жақсы, азаматтарға, азаматшаларға керек кітап екен. Осыдан сен енді өзіңнің мынау үш тұғырлы тіл саясатына қосқан үлесіңнің бірінші қадамы болсын деп есептейік. Енді қаламың мұқалмасын деп жаңа айтып жатырмын. Алдағы жетістіктерін көруге біз тілектеспіз. Бұл бірінші кітап шығар, одан кейін бұның екінші бөлімі шығатын шығар. Өстіп өз жалғасын тауып, бір жақсы оқу әдістемелік кешенмен аяқталады деген сенімім мол. Саған келесі уақытта табыс тілеймін, алға қойған мақсаттарың орындала берсін. Енді мынау қазақтың осындай азаматтарының еңбектері жанып, осындай қуаныш қуанышқа ұлассын. Біздің азаматтар мен азаматшаларымыздың, жастарымыздың атағы Алатаудан әрі ассын. Әмин.